қалмақ шеңіп қазақтан алған кегін қалқаман қиссасында жазып едім 1723 жыл ақтабан шұбырынды болды дедім сырдан қалмақ қоған соң біздің елді күні түні шұбырып шуға келді табан тиіп жүре алмай халі құрып сұлап жатты айнала саумал көлді сонда шақшақ -шақ жәнібек сөз сөйлепті балалар осы шолды ұмытпа депті ақтабан шыбырынды мұның аты құдай қосса аларымыз бізде кекті сол жерде тамам қазақ жыласыпты құдайдан артын бер деп сұрасыпты тыныққан соң қалмақтан кек алуға сөз байлап Уақта мен ұнасыпты арғындар сол көшкеннен көше берді батырлары жер шалып қоныс көрді есіл нұра сарысу қарқаралы шалқар көл, ұлы таудан алды жерді орнығып қалың арғын сонда қалды жеті момын олардан өте салды ор елек ойыл қиыл тамақ боп жаз жайлауға мұғалжар тауын алды кіші жүз өте көшті орал жаққа әбілхайыр хан еді мінген таққа мың шамасында орысқа уағда берген қарамаққа соны естіп жеті момын қайтауыпты, орстан орыстан көреміз деп бір қауыпты мұғалжардың күншығыс жағына өтіп Ырғыз торғай дейтұғын жер тауыпты сол жерде жайлап қыстап жатып алды қалмақтан барым талап жидым алды. ұлы жүзді үлкен хан әбілмәмбет қалмақпен соқсам деп хабар салды орта жүзден де аттанды сәмеке хан үш жүзден жиылып Бір талай жан шеп құрып қара қарсы соғысқанда қазақ жеңіп қалмақтан кегін алған сол соғыс хан абылай келген кезі қалмақтың сыбағасын берген кезі керек болса оқыңдар шежіремнен жазылған сонда анықтап түгел сөзі сонан кейін қалмақты қазақ қуған жиылып шаба берді ойдан қырдан тарбағатай шыңғыстың жан жағында көшпелі көп қалмақ бар бұрын тұрған қырылған соң қалмақтар жаман сасқан нұр жайсаң шәуешектен өте қашқан ата қоныс арқаны босатып ап қазақ келіп қалмақтың орнын басқан қалмақты шабысуға мамай келген босап қалған шыңғысты көзі көрген барған соң жеті момын жақсысына хан шыңғыс босады деп хабар берген момынның жартысы айтқан барамыз деп ата қоныс шыңғысты аламыз деп атығай мен бәсентейін көшпепті біз досында қаламыз деп туысқанын қия алмай жүр деп сен де көп айтқан кеңгірбай мен қарамин де бос соң шыңғысқа матай қонған біздің ел әнеміне деп жүргенде тобықты қанжығалы көшкен сонда өзге момын көше алмай қалған онда шыңғысты матай алды деген дестіп, қанжығалы қалыпты орта жолда келгені тобықтының осы маңға мың жеті тақалғанда елді бастап әкелген мамай батыр орда көкен ащы су әр топта батыр бар некен саяқ сөйтсе де батыры көп шуан таяқ қырды алып бөктерге таласыпты матай сатай дегенді тыңдамаяқ. қабекеңде өрлепті шидің бойын шөбі шүйгін жер ғой деп малға тойын кейде жау боп матаймен кейде бітіп есі дерті шыңғыста айтпайды ойын Қалқаман мен мамырды жаздым бұрын оқығандар байқадың оның сырын енді айтамын еңілікпен кебек сөзін тағы сынап көріңіз мұның түрін ту тіккен тобықтының қос басшысы шуан таяқ тоқтамыс деген кісі жамағайын жақыны сол кісінің бар екен кебек деген бір інісі ол кебек мықты болған жас басынан тоқаң тастамайды өз қасынан жасы бала болса да жаны отты деп артық көріп не сабас жолдасынан он бесінде кебектің аты шықты атты жаяу бәріне бірдей мықты көзі өткір қара торы жігіт екен орта бойлы тапалдау кең иықты ел қамы үшін өлуге жанын салып соғыс десе тұрмайды қойса байлап жауға батыл жақынға және депті кішіні іні үлкенді ағатайлап ол кезде балгер болған нысан абыз шын дәулескер бақсының өзі нағыз шын айтама кім білсін шын айтама айтқаны келеді деп қыладаңыз. кебек батыр өз бақытын сынамаққа әді іздеп келіпті балгер жаққа Оңа шада жалынды абызға кеп бал ашып бер деді де біздің баққа ей hey, абыз аш балыңды қобызың тарт алар ақың бар болса мойныма арт балыңа не түссе де жасырмай айт жалғыз сол арасын қыламын шарт шырағым балаштым деп мал алмаймын ол үшін саған ақыл сала алмаймын жаман айтсам жабығып қала көрме жынның сөзін жасырып қала алмаймын соны айтып қобыз алды кебекке арнап шақырды жындарының атын зарлап қара қалмақ қорқыттың күйін тартып қобызына ән қосып кетті сарнап темір масақ жабырлап тұр сылдырлап екі көзі бақсының тым бұлдырлап ындын қойып тыңдасаң сарнағанын сақтан басаң алыққандай ақылдырлап. мұңлы қоңыр дауысы шықсазарлап, ықтиярсыз кетеді бой шымырлап а дейді де тыңдайды анда санда құлағына кеткендей жын сыбырлап екі көзін қан жауып өңі қашып сұп сұр болып алартып көзін ашып шүлдір шүлдір сөйлесіп жыныменен өзін өзі тоқтатты әзер басып нысан абыз қысылып батқан терге қарады да сөйлейді кебеккерге ажалың биік қабақ сұрлау қыздан батырым ондай жанға көңіл берме бұл сөзді өз ойымнан айтпаймын құр жын шіркін осылай деп айтқызып тұр қара жартас түбінде кез келеді шырағым сондай қыздан сақтанып жүр Әде іздеп бармассың кез боларсың кез болсаң алыс емес тез боларсың сақтыққа қорлық жүрмес деген бар ғой Сақтан басаң, артқыға сөз боларсың оны естіп кебек кетті өз жайына батса да балгер сөзі шымбайына. байына ойланбай бір жолата кетті ұмытып деді де шынның сөзін тыңдайын ба мұнан кейін азырақ заман өтті салқын түсіп қар жауар мезгіл жетті қарашаның алғашқы қары жауып кебек батыр құсатып аңға кетті Қойтастан бір түлкі алды інге тығып ойлады кетейін деп ханға шығып сонарда ізге түсіп келе жатса бір түлкі және қашты жатқан бұғып қамшылап күрең атты жамбасына түлкіден бұрын шықты хан басына жел шығып боран болып кеткен екен аң қуған аңғал батыр аңдасын ба Қос түлкіні көрген соң кетіп тұшып, бір жерге шарқ жұрқ етіп қалды түсіп бораннан байқай алмай өтіп кетті түлкіні жатса дағы бүркіт қысып таба алмай олай шауып бұлай шауып құсымнан айрылдым деп қылды қауып құс әбден түлкіні жеп тойған кезде алыпты күн батқан соң әзер тауып Бір бүркітті бөлеуіне бөлеп алды аяң бояң еткенше түн боп қалды ел жатпай бір ауылға қонайын деп шыңғыстың бөктерімен қайта салды бораннан байқай алмай барар бетті түн ішінде адасып кебек кетті осы хақаң өзеннің аяғында қыстаған бір матайға келіп жетті белдеуге атын байлады кебек сері бос қырау бұрқыраған аттың тері осы күнгі боқтыбай қыстап жүрген қара жартас кебектің келген жері сол үйге кіріп келсе кеш жарық деп жатпақ түгіл болған жоқ тамағын жеп ол кезде шәй болмайды сусыны құрт ұсынды қарсақ жөн қып езіп әкеп шал мен кемпір тағы бір малшы бала бар екен бір бой жеткен қызы жәнә. киіз малдайнала нала шарбақ қорған там қора жоқ кісісі төртеу ғана құрт ішіп әбден көңілі жайланған соң Бектіп шарбаққа аты сайланған соң үй иесі қонақтан жөн сұрады асын жеп әңгімеге айланған соң кебек айтты аң қуған тобықтымыз. мен кебекпін деген мен білемісіз атым кебек дегенде жалт қарады бағанағы айтылған бой жеткен қыз бай қайтадан сөз сұрап қайырмады әлгі қыз кебектен көз айырмады қарағым қонағыңа төсек сал деп үй иесі жатуға дайындалды тысқа шықты бай қонақ бәрі бірдей шал айтақтап тыста жүр үйге кірмей кебек келсе төсек жоқ төр алдында қай араға жатарын тұрды білмей күлімсіреп қыз айтты кебеккерге қонағым неге тұрсың құр мен сізге өз төсегім дайындадым бұрын жатқан жоқ па едің ондай жерге тең шешіп мамық көрпе алды тауып кебектің де қызға тұр көңілі ауып анық кебек сен болсаң арызым бар бір айтармын деді де салды жауып кебек батыр жатқан соң төсекке кеп қыз мінезін ішінен қыла десеп. танымаған қонаққа сыр білдірген көрсе қызар жеңсік ой ұрғашы ау деп түн ортасы ауғанда шалда жатты қорылдап қатты ұйқыға әбден батты үйдегілер теп тегіс ұйықтаған соң кебекті келді дағы қыз оятты ей батыр сен жатырсың ұйқың қанбай мен жүрген бір сорлымын бағым жанбай көрінгенге көз сүзген көрсе қызар әдепсіз қыз ғой дейсің әлдеқандай өз әлемше сынадым мен де сені сен қалай деп ойладың айтшы мені қыздан сорлы болама болшалғанда, бұл кез болмаса өзінің сүйер теңі атым еңілік мына шал менің әкем малы көп бірақ еркек баладан кем жасында бұл өзіңдей батыр еді қор болып осы күнде әркімге жем нағашым бай жігітті ер қабанбай шешемді де берген жоқ бай таба алмай ес білмейтін ескіге кез болыппын жайды білер жақсыға қосақталмай мені де кедей емес байға берген күйім өткен жазда ұрын келген қасына жатпақ түгіл жуымадым білген соң шіріктігін келген жерден нышаны жоқ бет аузында сақал мұрттан Бұрында жайын сырттан түн болса ұйқыдан бас көтермейді күндіз асық іздейді ескі жұрттан бетіне тумай тұрып түскен әжім күнге есіктегі қылды тәжім кер кеткен кеселдіге душар болдым осыдан құтыларлық бар ма оң қолының бармағы тағы шолақ бармақсыз қол қандай олақ мен сорлы емей кім сорлы ойлап атыр күйеуімнің болған соң жайы солақ. көп жігіт жүр сыртымнан қылып кеңес мен ұнасам алмаймын сені демес солардың біреуімен кетер едім байқаймын бәрі менің теңім емес көрсе қызар лап бергіш әрелде көп атын атап не керек пәленше деп аз күндік әзіл іздеп жүргенім жоқ өнімсіз іс болмайды өмірге сеп бүгін мұнда кез болдың құдай айдап атыңды естіп жүруші сырттан сайлап тасыр боса талғамай тап берер деп түні бойы сынадым сізді байлап. мен татысам жігітсің маған татыр міне осындай ішімде қайғым жатыр ойнас емес өмірлік жолдасым деп беремісің уәде кебек батыр кебек мұны естіп көп ойлады асықпай біраз ғана еп ойлады түні бойы қыз мені сынапты ғой мен де мұны сынайын деп ойлады ей ә, еңлік сөзің рас нандым саған бәрін ұқтым жерім жоқ байқамаған артқы өмірді әзір біз қоя тұрып ойнап күлсек қайтеді біраз заман қаза келсе малдыдан мал таймай ажал жетсе батырдан жан таймай азар болса күйеуің жастау шығар жарлы байып жас өтіп қартаймай ма жас түзеліп түрленіп ер жетпей бойындағы балалық бір кетпей ме асыққандық емес пе мына сөзің жақсы әйел жаман ерді түзетпейме? Талпынған мен тағдырды бұралама, құдай қоспай басымыз құралама, аз күн қызық көрелік онандағы, бұл дәурен бір қалыпты тұра ала ма еңлік айтты Таң қалдым бұл сөзіңе ұқсамайды түндегі мінесіңе. егер де біреу айтса ұнар талап қылма талпынба деп өзіңе рас құдай жазбаса бітпес жұмыс сөйтсе де бізге міндет талаппен іс әрекетсіз отырмақ дұрыс болса неге берген аяқ қол тіл менен тіс күйеуімнің жүрген жоқ жасы жетпей ынжықтық қайтуші еді тентіретпей ақыл салып бармағын сау қылуға пендеде күш болмай ма құдіреттей талап қылмай болама құтылуға оттан қашып кірсем де терең суға пәледен машайықта қашқан жоқ па қайтып разы болайын берген уға тобықты неге келді мұнда көшіп мұғалжардан шыңғысты көзі тесіп қара қазан сары бала қамын ойлап келді ғой жайлы қоныс табам десіп бір құдай жер жүзіне шашқан несіп барша жан жүрген жоқ па теріп жесіп аз күндік арам жүріс аужал емес бермесең уағадаңды мүлдем кесіп өйтіп уақта бермесең әуре етпе тең көрмесең телміртіп тентіретпе қайда барсаң обалым жібермейді бірақ осы сөзімді ұмытып кетпе қалай айла қылса да бір қоймады жал айтқан жауабына қыс тоймады еңліктің бұл жауабын есіткен соң кебек батыр тағы бір ой ойлады е еңлік айтқан сөзің сөздің шыны сөйтсе де бір сөзім бар тыңда мұны соғысқа сылтау таппай отырғанда бүлдірмелік матай мен тобықтыны онсыздағы біріне бірі қырын ала ғой деп береді кім жесірін адам түгіл мал үшін ел шабады қыз болсаң да білесің елдің түрін мен сені алып жөнелсем осы түнде жиылмай ма бар матай жалғыз күнде тобықтыдан жылқыны тиіп алып басталмай ма бітпестей бүлік мүлде барым талмай бітімге көнсе елің қанша мал алса аярым жоқ қой менің қызды айтар айтпесе бітпейміз деп жатып алса табамыз қайтып жөнін матай алса тобықты тек жатама. азбын деп жанын аяп ар сата ауыл шауып мал алып қан төгілер, ойла қалып жүрмейлік теріс батаға ей батыр бұл сен айтар сөзің емес уайым қып сескенер кезің емес келерісті жалғызақ алла білер ол сенің өлшеп сатар бөзің емес кімнің көзі жетеді күн ертеңге теңін тапқан сенімен жалғызмен бе ел шабысып кетті ме соның бәрі алып қашып алды ғой талай пенде мал аямай пейілді салсаң кеңге жарастырар табылар аға жеңге жер өртеуге жетеді бір шағым қу кім кепіл болалады алады осы екі бұлт шықпай жауама құры желге біз сізде таласады жалғыз белге құдай жөнін берейін деген болса көнер әлде мал алып біт дегенге сен мені бүгін алып кет демеймін. осы екі елдің түбіне жет демеймін. шын ішің сүймей сыртың сүйген болса әуре боп саған уағда ет демеймін. шын сүймесең сүйдім деп айтпамаған, шала сүйген болады құралдаған. Ындының мен ұнатсаң бер қолыңды саған сөзім қалмады енді айтпаған кебек отыр еді азар шыдап сөзін айтып болғанша қызды сынап сен өлген жерде мен де өлемін деп қол алысып бір біржолата кетті құлап кебектің қолын еңілі қысып алып шөлдеп сусын ішкендей мейірі қанып бармағынан бір сүйіп беті тершіп ыстық жасы көзінен кетті тамып таң жарығы түскен соң шаңыраққа кебек тұрды арқандап ат қоймаққа еңілік үйден арқанды ала шығып құшақтасып жөнелді жартас жаққа келе жатып қыз айтты батыр саған бір сөзім қалған екен айтылмаған тобықтымен біздің ел бітім қылса сонда алып қаш кезінде жауықпаған мына жартас табыспақ болсын бізге Мен ұмытып жатып апп күдер осы араға үш күнде бір келіп жүр ең болмаса жұманы құр өткізбе соны айтты да от жақты барып су жылытты қазанға қарды салып оятып ап қойшыға құрт езгізіп Сарымай салып қойды аяқ алып ат болды да кебек өзі қызартынан қадалып екі көзі Еңілікке бір тасқа бір қарады да сонда түсті ойына балгер сөзі Апырау әлде сайдан әлде ба кім бастап алып келді мені мұнда осы көрген түсім бе яуңым бе қалжыраған бақсының сөзі шын ба бір жолата кім тұрар бұл дүниеде өлім көрмей қояма туған пенде қарап жүріп қаңғырып босқа өлгенше еңлік үшін өлгеннің қапысы соны ойлап көңілін басты кебек батыр құдай қосқан іс болмай қоймайды ақыр тамақ дайын деп хабар бергеннен соң аяңдап үйге таман келе жатыр бетін жуып отырды төрге барып құрт берді сары майды және салып қазық қарта жал жая жасап еңлік бір табақ ет алдына қойды апарып жалынан бір кесті де пісміллә деп ұсынды ақсақал мен кемпірге әкеп есімен ас тәтті деп еңілікті шақырып ап екеуі отырды жеп қойшыға да ұстатты сүйек саяқ ет артынан сорпа ішті бірер аяқ бата қылып қол жуып болысымен еңілік атты ертті де айтқызбай ақ кебек сонда шалға айтты ей ақсақал өзің таңдап түлкінің біреуін ал бағыңызға кез келген бір олжа ғой жығыт тымақ істетіп сандыққа сал Еңілік шығып қонағын аттандырды қоштасып кебек батыр елге жүрді қайда жүрсең аман жүр деп батырым деп бел асқанша артынан қарап тұрды ер кебек тыным алып үйде жатпай Еңілікке келіп жүрді дамыл таппай кейде түзден жолығып кейде қонып алты ай қысаттың терін бір құрғатпай ер кебек тыным алып үйде жатпай еңлекке келіп жүрді дамыл таппай кейде түзден жолығып кейде қонып алты ай қысаттың терін бір құрғатпай екі ел бітті сөйлесіп жазға салым қайтарысып барымда алған малын тамақ үшін қыдырған матай айтып бұл бітім еңлікке де болды мәлім кебек келді бір күні қызға тағы ойында бар ел бітсе іс қылмағы Еңілікте дайын болды сол арада қара жартас белгілі табыспағы қыз айтты түнеуге айтқан уағда қайда кел кетелік кідірмей осындайда азық түлік керлік киімдерім дайындап әкеп қойдым мына сайда қосылған соң кешікпей болдым буас онан бері қыс өтіп шықты ғой жаз босансам өз қолыңда босанайын құры бүйтіп жүргенге болмалық мәз екеуі тәуекелге деп кетіп қалды таң атпай ақ ордаға жетіп барды ағаштан балаған қып арша жауып бекітіп бір дарада жатып алды Еңілік кебек кеткен соң таң тағатты. күн шыққанша кемпір шал тұрмай жатты қойшы еңілікті таба алмай іздеп іздеп қызың қашып кетті деп шал оятты шал жылап әлі келді екі көзге қолынан не келеді онан өзге қойшы барып еліне хабар айтып матай келді жиылып осы сөзге жан білмейді еңілікті кім алғанын қайда кетіп қалайша жоғалғанын алты ай қыстай кім келіп кім кетпейді қайдан білсін кәдікті кім қонғанын түлкіні бір матайдың көзі шалды мынаны кім берген деп қолын алды Шалайтты айтты мұны берген бір тобықты атын ұмыттым бір қонып кетіп қалды Қойша айтты оның аты кебегеді, сонан соң да осында келмеп еді басам соны еңілік аттандырып хош бол келіп жүр кебек деді қуа қуа осы сөз анықталды матайлар тобықтыға кісі салды қыз дегенің немене білмейміз деп тобықты оны елемей жатып алды кебектің қайда екенін ел білмейді не жылқыда не аңда жүр ғой дейді жалғыз жарым сыр ашпас елден кебек азықты алып жейді сөйтіп жүріп бір талай заман өтті еңілік қашып кеткенге айға жетті қыз алды да жөн жауап бермеді деп матайлар бір қос жылқы алып кетті тек жатсын ба бұл елдің көп саңлағы жуан таяқ бір ауыл шапты тағы матай қызды тобықты кебекті шатаққа соқты сөйтіп сөз аяғы бір күні қабекеңе көбей келді үйге кіріп келді де сәлем берді қыз жоқ кебекте жоқ ел шабысты мен сізден ақыл сұрай келдім дейді қабекең сөз айтпайды жұмбақтамай ей көбей сұңқар қалай тауық қалай тоқтамыз жолаушылап кетіп еді сол келгенше өтпей ме уақыт қалай көбей мұны ұқты да қайтып кетті тобықты кеңес қылған топқа жетті қабекең екі қауыз жұмбақ айтты ол сөзінің мағынасы мынау епті еңілікті алып қашқан кебек батыр оны айтпай ақ біздің би бі біліп жатыр тауық деп қызды айтады сұңқар кебек тоқтамысға қаратып қой дейді ақыр осылай деп жұмбағын көбей шешті матаймен байлау қылып сөз сөйлесті кешіктірмей табалық кебек алса бір ай тоқта тоқтамыз келсін десті сонымен тағы да өтті бір жарым ай арғын жақтан жүр келе алмай намыс қылып жиылды тамам найман Көнбейіміз, деп мазаққа мұнан былай матайда соқтыққан жоқ тіпті неден мақал бар ел құлағы елу деген қыздың қайны сыбандар және білді екі елде де адам жоқ есітпеген найманның тым көп болды жиылысы жиылған соң белгілі қылар ісі алдынан бір арғылып алайық деп тобықтыға жіберші елші кісі тентегінің жазасын мойын қалсын, егер оған көнбесе дайындалсын қырылыспай бітпейміз таусылғанша не найман не тобықты бірі қалсын жауапты да тез берсін кешіктірмей ертең бесін намаздың уақыты кірмей өзге бітім болар деп ойламасын бітімім жоқ не өліп не өлтірмей ұйлықты тобықтылар осы сөзге бітімі жоқ болған соң мұнан өзге найман тым көп тобықты аз арғын алыс қорықпауға да болмайды көрер көзге бірі ол деп бірі бол деп көп кеңесті біле алмай не берерін не берместі қысылғанда баратын қабекеңе ақыл сұрай біре екеу барсын десті кенбай мен көбей барды бейге тағы сөзін айтып сәлемін берді дағы қабекеңнің қабағы қарыс түсіп мінекей сондағы айтқан бір жұмбағы әнет бабаң емес пе менің атам бірақ ондай қабылма менің батам көшсем қоныс отырсам көмегім жоқ көрсетемін қайтейін тыныш шатам. бұл сөзі бабаң айтқан сөздің көзі өз өлтірмей амалсыз атқызды өзі жеңілсең енді барар орының жоқ көрсетпеуге шама жоқ деген сөзі соны естіп көбей топқа қайтып келді шұмбағының шешуін айтып келді тобықтылар найманды ертіп әкеп кебектің жатқан жерін айтып берді ұйықтамайды сақтанып кебек түнде үш айдай бір дарада жатқан мүлде толғатып еңлік сұлу бір ұл тапқан айы толып мезгілі жеткен күнде екеуі сол баланы қыладермек, кезек ұйықтап сақтанып жүреді сергек қыз ояу кебек ұйықтап жатыр еді қозы күрең кісінеп қағаделек. делек еңлек түртіп оятты кебектерді атқа қарғып мінгенше жауда келді күрең атқа мінгесіп жөнелгенде баласы бесігімен қала берді баланы бір матай кеп қолына алды кебек қашты жабылып жауда салды қозы күрең жартастан қарғығанда ауып кетіп еңлік қыз түсіп қалды не күшті ойласаңыз тағдыр күшті кім тоқтатар әзелде болмақ істі өлсем бірге өлмекші сертім бар деп мінгестіріп алуға аттан түсті жау жетті де қамауға кебек қалды әрі бері қан жарлап соғыс салды бір талайын жаралы қылса дағы көпке топырақ шашшым ұстап алды байлап алып әкелді ащы суға тамам найман жиылған қалың қайран жастар қапыда қолға түсті елтіген бөрідей боп шиген оға шеткі ақшоқы басына алып пышықты қалайша өлтіруге кеңес қыпты жас қой деп жан бір адам жоқ қолға түскен кісіге қатын мықты кейбіреуі таспенен атпақ болды кейбіреуі дарға да аспақ болды аяғында мойнына арқан тағып атқа байлап сүйретіп шаппақ болды көп найман икеуіне тұран талап бейне бір соятұғын малға балап Еңілік сонда еліне сөз сөйлейді қасындағы жиылған көпке қарап Эй жұртым бір екі ауыз сөз айтайын әйтеуір өлтіруің тұр ғой өлерде үш тілек бар деуші едің ғой құдай үшін берсеңдер мен сұрайын кебекпен мені азғана ғана араздастыр өлген соң бірге қосып қаспен бастыр мына бала тобықты баласы ғой мұн өлтірме кеңгірбай биге тапсыр үш тілегін алсын деп жұрт кеңесті бердік деп екеуінің қолын шешті құшақтасып сүйісіп қошайтысып ал енді өлтіре бер мейлің десті екеуінің мойнына арқан салып екі аттың құйрығына байлап алып матайлап ұран салып шауып шауып өлтіріп бір төбеге қойдапарып тастады бесігімен баласын да обалға өшіккен ел қарасын ба Еңілік кебек моласы бүгінде бар таймақпен ералының арасында надан жұрттың болады діні қатты қабекеңе тапсырмай аманатты шеткі ақшоқы басында қалған бала шырқырап күн батқанша шылап жатты жуан таяқ баланы түнде білді түн ішінде шиылып атқа мінді Таңата келіп іздеп таба алмады Қайсыны біреу орлап кеткен сынды жігіттер бұл өлеңді жазған мәнім емес қой жастық бенен салған әнім Қас қайсы қаза қайсы таза қайсы аларсың көп ғибрат байқағаның қыз қызық батыр жазар кезім емес жастарды қызықтырған сөзім емес Ертегемес емес ертеде болған бір ойдан жалған шығарған сөзім емес әншейін әңгіме қып құлақ салма Құрғана қызығымен қызығы мен, қызын алма ғаділ залым шафқатлы мейірімсіз соларды айыра алмай қапы алма а құдай күнәмді өшір сауапқа жаз таусылмайды рахматың не болмайды аз жан кетіп ағайын мал қалған кезде өлмес өшпес дәулетім осы қағаз